Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін үйде жүріп арықтаудың жолдарын айтатын боламын. Видеоны аса соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Үй жайғайында арықтаудың ең басты режимі ол дұрыс тамақтану. Әр нәрсені өз уақытында істеңіз, тамақты да белгілі бір уақытта ғана ішіңіз. Сонда сізде дұрыс тамақтану режимі қалыптасатын болады. Дұрыс тамақтанғанда белгілі бір уақытта ғана тамақтанып, өзіңізге қажетті мөлшерін артық жемеуді үйренетін боласыз. Келесі ол алкогольден бас тарту. Арықтау үшін алкогольден бас тарту керек. Сыра, шарап, ішімдіктердің барлығынан бас тартыңыз. Себебі оларда калория көп болады. Ішкен кезде адамның тәбетін де арта бастайды. Тіске басарлар да артық салмақ қосатын болады. Келесі ол скакалка мен немесе обручпен айналдыру. Күніне 10 минут шеңбер айналдырсаңыз, скакалкаға секретін болсаңыз, нәтижесін бір аптада көре бастайсыз. Теледидар қарасаңыз да, жалпы қай жақта жүрсеңіз, 30 рет скакалмен секірсеңіз, кәдімгідей арықтайсыз. Келесі ол ыдысты өзгерту. Тамақ ішіп жүрген ыдысыңызды өзгертіңіз. Бұрынғыдай үлкен емес, кіші ыдыспен тамақ ішіп көріңіз. Сәйкесінше бұрынғыдан аз тамақ ішетін боласыз. Келесі ол күнделік жазу. Арнайы күнделік арнаңызды жазып бастаңыз. Нәтижелерін есептеп жазып жүріңіз. Қай күнде қандай жаттығу орындағаныңызды немесе орындамағаныңызды жазсаңыз, нәтижеге тез жететін боласыз. Барлығы өз қолыңызда. Қазір кезде арнайы кремдер бар, арықтататын скраб және кремдер бар. Соларды таңертең және ұйқы алдында қажет жерлеріңізге жағып алсаңыз, нәтижеге қол жеткізесіз. Сонымен қатар арнайы массажный щетка бар, соны да алып, осы кремдер жағып, массажбен щеткамен жуынатын болсаңыз, тез нәтижеге жетесіз. Оны арнайы іздеп тапсаңыз болады. Үйдегі жұмыстарды қолдану. Үйдегі күнделікті жұмыстарды жаттығу қылып қолдануға болады. Үйден шығарда баспалдақпен түсіңіз, сөмкеңіз ауыр болмаса, үйге келерде жоғарғы баспалдақпен көтеріліңіз. Киімі түктеу кезінде де қалың киініп терлеп алыңыз. Жалпы үй жинау өте пайдалы, әрі өзіңіздің арықтағаныңызға, үйіңіздің таза болғанына, барлығына жақсы. Сондықтан үй жұмысында арықтаудың өте ең қарапайым әрі тиімді әдісі үй жинақы болса ақша көп келеді, және де үйдің тазалығы ол ойдың тазалығы болып табылады. Жақсы идеялар келеді. Ең маңыздысы үйіңіз таза әрі ұқыпты тұрады. Сондықтан екі оқпен бір қоянды атасыз. Келесі кей тамақтардан бас тартуымыз керек. Арықтау үшін кей тамақтардан бас тарту керек. Нан, ұн тағамдары, картоп, макарондарды ұмытыңыз. Майонез, сыр, шұжық майларды аулақ болғаныңыз жөн. Негізі қажет кезде тек қана көкөніс, жеміс, асқазанға ауырлық түсірмейтін тағамдарды жеген пайдалы. Әсіресе осы колбасаны мүлдесіз жемесеңіз, өте жақсы асқазаныңызға көмектескеніңіз болады. Бұның құрамы өте жаман. Келесі ол жатып жемеу. Тамақта тек қана үстелдің үстінде отырып жеңіз. Диванда жатып, әр нәрсеге қарап, еш нәрсеге алаңдамай тамақ жеп отқаныңыз өзіңізге пайдалы. Алаңсыз тамақтанғанға жетпейді. Жан жаққа қарамаңыз. Ең соңғы әдіс ол ванна қабылдау. Таңертең душқа түсіңіз, жатар алдында ванна қабылдаңыз, су массажын жасаңыз. Егер бұл видео сізге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Келесі кездескенше.